Малға қасқыр емес ит шапты. Солтүстік Қазақстан облысындағы Бәйтерек ауылында 10 шақты қой қаңғыбас иттерге жем болды. Иттер құсты да қырып жатыр. Мұнымен қоса жыл басынан бері осы елді мекенде екі оқушыны қауып алған. Сондықтан жергілікті тұрғындар балаларын жалғыз мектепке жіберуге қорқады. Бәйтерек ауылының шетінде өздеріңіз көріп тұрғандай қоқыс полигоны орналасқан. Бұл жер бұралқы иттердің ордасына айналған. Тұрғындардың айтуынша, көбіне төрт аяқтылар ауылға осы жерден келеді. Ауыл тұрғыны Рина Советхан қызының тұңғышын көктемде ит қапты. Бірден құтырма ауруына қарсы екпе алып, уақытылы ем-дом қабылдаған. Содан бері ол балаларын мектепке жалғыз жібермейді. Март кезінде біздің қызымызды тістеп алды. Мектептен шыға бергенде ит тістеді. Әлеуметтік жерге жаздым. Ешкім жауап бермейді, әкімшілік жауап бермейді. Бізде заң солай, ит атуға болмайды дейді, бірақ қорада қойларды бәрін қырып атыр. 20-30-дан үйрек қаздарды. Ал балаларымызды қорқынышпен апарып әкелеміз, таңертең машинамен барып. Қаңғырған иттердің зардабын жергілікті тұрғындар тартып отыр. Әсіресе төбеттер таңата төрт түлікке шабады. Бұралқы иттер 10 шақты қойды қырып тастапты. Ал жақында Жұпархан ақсақалдың өріске кетіп бара жатқан малын жарған. Ақан деген кісінің 5 қойын қорасында түк қоймай жеп кетті. Одан кейін ана жерде шығу деген жігіттің 2 қойын жеп кетті. Тауық қаз дегенде оны бұлай шетінен жеп жатыр. Енді бүгін міне таңертең қой шығара қойғанда бұлай өріп бара жатқан қойда міне менің бір қойымды жарып кетті. Кімнен сұраймыз енді? Бұған енді бақташтан сұрайтын емес. Үкіметтен менің ана ит жекпейді малын төлеп бер дейтін емес. Итке бір шара қолданып берсіз. Заңнамаға енгізілген өзгерістерге сәйкес бұралқы иттерді атуға тыйым салынды. Ал аудандарда әзір оларды ұстап бағатын арнайы орын жоқ. Өкінішке орай Бәйтерек ауылында оқиғаға байланысты ит әлі ауланған жоқ. Бірақ ауланғанымен оны ұстау орны жоқ. Қазіргі уақытта Қызылжар ауданымен арнайы жер бөлінген 0,5 гектар жер аумақ ол Альшанка ауылының маңында орналасқан. Сол аумақта приют тұрғызылатын болады. Сметалық құжаттамасы дайын. Бұл мақсатқа 30 миллион теңге қарастырылған. Биыл өңірде 667 адам итке таланды. Құтырма ауруынан да қауіп жоқ емес. Сондықтан ақ халаттылар иттің тісі тисе бірден медициналық көмекке жүгіну керектігін ескертеді. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Хабар 24.